медициналық колледжінің 119-ші группасы. Құлғақшылар жобасы аясында біз кітапханада кітап алған болатынбыз. Жақсы сөз жарым ырыс. Және де бұл бізге қатты ұнады. Мен осы кітапты оқу барысында өзімнің түсінгенім, бұл кітапта адам өзіне өзі сенуді және де әрқашан басқа адамдармен араласуды және өзіңді бір жерде тоқтап қалмай, өміріңде ең жақсы жағына қарай өзгеруді үйретті. Және де осы жақсы сөз жарым ырыс деген мағынасын мен кітапты оқи отырып түсіне алдым. Жақсы сөз, әрқашан жақсы сөз айтсам, алға қарай бастар жол өзі шыға береді. Біз осы кітапты оқу арқылы бізге деген көптеген мотивациялар берді десекте болады. Солардың бірі бізге деген, яғни өз-өзіңді бағалай білу десекте болады. Сонымен қатар адамның бойындағы бір қасиетті де ұғынған болатынбыз, ол бізге кешірімді болу. Яғни кешірімді болу керек біз себебі адамның бойындағы бізге өкпе-наздар қалып қалады. Менің бұл кітаптан түсінгенім, адам ең алдымен өзін жақсы көру керек, және де бағалай білу керек, және де басқа адамдардың көңіліне қарап сөйлеп, және де олардың көңіл күйін көтеруге барынша тырысу керек. Және егер сен осы нәрселерді қолданатын болсаң, сенде адамдармен қарым-қатынаста жақсы болады, және де өзіңнің бағалау процесінде жақсы болады. Өмірімізде кез келген жетістіктердің формуласы болады, иә? Қандай формулалар болады? Айта ғой. Сөз, ой, сезім, әрекет, оның нәтиже. Қалайсыз? Сендер қалай түсіндіңдер? Жақсы сөзді қалай түсінуге болады? Жақсы сөз ол адамның көңіл күйіне байланысты. Егер адам жақсы сөйлесе, жақсы сөйлесе өмірінде жаңа белестер болады, және де болашаққа деген өзінің құштарлығы оянады. Ал егер адам жаман жағына сөйлесе, ол керісінше кетеді. Рахметі жоқ. Жаман жағына сөйлесе, ол керісінше кетеді. Рахметі жоқ адамды қалай түсінуге болады? Рахмет айтпай ғой. Рахмет деп айтқан бір тіршілік, бір зейнештер деген рахмет жоқ айтпай кетіп қалады ғой. Соны қалай түсінуге болады? Рахметі жоқ адамды кешіру нағыз адамдықтың, кемпелді жүректі адамның белгісі. Өкпе-наз көңілге қаяу түсіру дегенді қалай түсінесіңдер? Өкпе-наз дегеніміз ол адамның көңіліне қаяу түсіру, яғни ол адамның бойындағы бір жағымсыз сезім, яғни адамның бойындағы тұншығылып қалып қалған сезімнің бір түрі десек те болады. Өзіңді қалай жақсы көруге болады? Өздеріңді қаншалықты жақсы көресіңдер? Кім жауап береді? Адам өз өзін жақсы көру керек, себебі бізді Құдай солай жаратты, біз өзіміз соны ары қарай жақсы көруіміз керек. Егер де біз өзімізді жақсы көрмесек, біздің өмір сүруіміз де қиын болады. Себебі адамдармен дұрыс қарым-қатынаста бола алмаймыз. Өз өзімізді шеттете береміз. Сол үшін өз өзімізді жақсы көруіміз керек. Сөз қадірін білмеген өз қадірін білмейді. Осы сұраққа кім жауап береді? Сөз қадірін білмеген өз қадірін білмеген деген сөз, оған өзің қадіріңді білмесең, сен басқа адамдардың да қадірін біле алмайсың. Сен жақсы сөз айта алмасаң да, басқа адамдарға жақсы сөз айтып үйренсең, ол басқаның да қадірін біле аласың. Адамдармен қарым-қатынасты, жақсы сөйлеуді қалай түсінуге болады? Қалай деп ойлайсыңдар? Қарым-қатынас жасау. Адамдармен қарым-қатынас жасауда ең бірінші жақсы сөз айта білу керек. Әр нәрсесіне мақтау айту керек. Сол арқылы адаммен қарым-қатынас өте жақсы болады. Осы кітапты оқу барысында өздеріңнен керекті қандай мотивация алдыңдар? Мен бұл кітапты оқи отырып, кешірімділік пен және өзіне сенімділік, сосын адамдардың өзін өзі жақсы көру, мақсат пен жетістікке жету жолындағы өзімді дағдыландырдым. Мынада кім қоса кетеді? Мен қоса кетемін. Бұл кітапта негізгі қарым-қатынас, ата-анаға деген құрмет, сыйластық.